Мынау жалпы қазақтың енді қазір жағдайда мынандай бір ақпарат тарап жатыр да, енді былай дін тарапында бүкіл мынау сайттарда қарап отырсаң, мынау арабтар деген ең бір кәрамат осы дінді ұстаушы араб емес ұлттың бәрі әшейін бір болар, құрбалы болар, тек қана қылышпенен жаңағы жүзуге лайық деген. Сосын енді біреулер айтады, мен енді бармаймын, бір қазақ айтты, сол арабияға барған кезде мешіттер жазып отыр екен, білмеймін оқыдым дейді, оқыттым дейді, ана не деген деп. Сонда сен дейді арабтың аяғына дейді енді басын түйгізсең бе, ана жаңа аят береді ғой, онда соны бір бес тәулік қамаласың деген деп тұр дейді. Сонда соны арабтың аяғы сонда менің басымнан артып болған деп кірген жоқпын дейді, онда кірмеймін мешітке деп. Олар өз жағын кеше деген сол мәдинені көрсетіп жатыр да, олар төртінші күні бірінші күні ораза ұстайды екен да, мәдинеде енді 1 миллион адамдай сияды дейді, сыртта 700 ма жаңағыдай, сол 1 миллион адам сияды дейді. Соларға не ана ораза ұстайды екен, төртінші күні ауыз бекітеді, соған ауыз аштырады екен деп. Соны қазақтың жігіті анау көрсетіп қалды да, мынау деген дейді, міне көрдің ба сендерге алла осындай мәдинені нәсіп болсын дейді. Қарап отырсаң ана жерде көбісі жалаң жұрт кетіп барады да, жалаң аяқ видео бар иә, жалаң бас кетіп барады. Мысалы қазір маған мешітке баруға болмайды, тыйым салды. Неге? Оның алдында өзім көрсеттім, мен онша мән берген жоқпын. Аянмен көрсеттім, мен алдында көрсеттім, мынау нұр астана мешітінде дейді, мына осы зікірдегі түсті хабар бүйтіп жаңағы отыр екен, сәлден соң келді де бір қара кісі келіп тұрып сәлде ұшып кетті дейді. Мынау жын кіріп жатыр екен ғой деген, ол қайда алдында біраз уақытын сөйтіп алған кезде тағы көресіз ана ібіліс қасындағы ібіліс дейді да, ана бүйтіп бірге намаз оқып тұр да кәдімгі өзімсі, сөйтіп маңдайын жерге тигізбейді, жан жағына қарап сықылықтап күліп жатыр да, қасындағы маңдайын тигізіп жатқан, өзі тигізбейді ана маңын. Ібіліс енді кіріп оқып жатыр екен жаңағы ғой, енді сол ібіліс шайтан намаз оқып деген жаңағы қызың жазып жатқаны ғой, мен шалбармен жүремін намаз оқимын дейді, шалбармен жүремін дәрет аламын намаз оқимын дейді, орамал жоқ, орамал жоқ дейді. Сонда ол осы ғой енді ібіліс намаз оқып деген сол. Осыдан қазір бүкіл қазір мешіттердің бәрі былғанды, аналар иісін келеді тастап кетеді, ол құранға араласады. Сосын қазір енді құран деген бізге қайда керісінше, құранды ібіліс осындаймен жұрттың бәрі бір ынтасын аударып қойды да, құран бізге қауіпті болып жатыр. Мына тамақтың үстіне құран оқылады, оған бар сасық иісімен келеді, оған ауру да бар, дәреті бар, дәретсізі де бар. Алады да сол құран оқылады, сосын ол ана адам іштерінің бәрі неше түрлі жәндіктерге тарақан, өрмекші тамақтардың арасына кіріп кіріп кетеді, жұрт соны жейді қана. Соны қашан бұны көрсеттім, соны бір уақыттарда осыдан бір 7 жыл ма 5 жылдың ар жағы, әйтеуір 7 жылдай болды ау деймін осы. Маған өзі кіріп көрмесе мен өзім жеке зияраттаттым, жалғыз өзімді жүремін, арқаланып айранымды нем салып аламын да аштан асып кетемін, бар дейді барамын оны деп. Сол кезде өзім сұрадым ғой, ағыл қалай осы мөрге жалғанды маған көрсет деп, соны ізімен жүргізді былай былай деп. Мына жұлдызбен жалғанатын жер әулиелердің басын жүргізді да өзі, мына жеке баруым керек қой. Сөйтіп жүрген кезде маған ылғи кездесіп отырды да, маған жаңағыдай елдерге сол басында шырақшыларға әңгіме айтып жүрдім, мынау дұрыс емес, сендер мына қазір құран оқисыңдар, құран оқыған кезде мынау жалаң бас келеді, шалбарға деп осының өзі зиян болады, соны ескертіп жатыр маған айт деді ғой. Соны айшаның басына келдім, ешкім жоқ екен, бір өзім кірдім да оқыдым да, көрдім жоқ оқыдым, бірақ байқан біреулер кірген сияқты болды да, оқып болып әуенге қосым, қасымда шырақшы отыр шапанменен, ана жағында шалбар киген оған біреу отыр, тағы әйелдер бір қолтығына қаптап отыр. Мен соларға құран оқығанын ба көрмін білмеймін, енді қайтып сотта қарайтынмын ғой, мен бір өзім екен дедім да. Сосын қап дедім бұл мыналарға, сосын айтты менді сендер бекер істедіңдер құранға кірдіңдер, неге деп, біз мына құранды емге пайдаланамыз, мынау емге пайдаланған ол қауіпті ғой. Енді қазір қазақ халқының бәрінде тұр да, кімде құран оқыған сендерде құран оқыдыңдар ма, ол сендерде ана үн қосылады, мақам бар бұрын ата бабадан, емге пайдаланады, қуат бар бізде үнімізде, қазақтың ың қ дегеннің өзінде қуат тұр, біз үнге соны пайдаланамыз. Сен сондықтан мынау біз қазір тұрған мына тұрған өрісті бейнелейді, сен төмен кіріп кет. Сондықтан бізге тыйым салған, жалаң бас отырған жерде құран оқымаңдар, анандай не бар жерде құран оқыңдар деп бізге тыйым салған деп. Сосын анау енді онша не қылмай отыр да, тыңдағысы келмей отыр шырақшы. Сосын айттым, сәз кесенің анау
көкірегім удай ашуым ба дейді, иә мына кеңірдегі дейді, не ғой, иә мінекей мынандай сасық істерің өзіңе кіріп алды деймін. Ол соның мына нәтижесі. Енді ол ауру ғой енді. Енді сен ондай шалбармен кіретіндерің бәрін ана кешеннен кірмен сыртқа қойып оқып дедім да, сөйтіп кетіп қалдым. Бірақ оны тыңдап отырған жоқ қой қазір. Қазір осы әуелес осындай, ертең мен ата жолын қазір мынау болмайды, қалай да дәрет болу керек деген көріпті, ертең бір күні мынау ел биліктің, мынау елбасының ойына келуі мүмкін. Біздің ата жолымыз дұрыс, ана ақша көп түседі екен, жұрт зираттаса, мына осындай ішкі неміз, теңгеміздің құны көтеріледі екен деген бір ой келді ме, бітті, енді ана ата жолында заң шығарып ашып жіберу мүмкін да, қалай болса халық зиратыңдар деп. Бұл онан біткен қасірет та. Мінекей себебі неге ана халық бар, жамандығын бәрін тастап, ана біздің нұр ошақтардың бәрін жағып, әулен билердің басынан жерге шыға алмай қалды. Мына Қырықбайдың басына барсаң, үстіне ауна болатыр, тіреп болатыр, шалбарың келіп, астанаң кезі бар, жауып тастаған қазір. Бәрі сосын енді біз енді көбінесе шақырмайтын да сол қазір. Қазір мынандай уақытта бізді шақырмайды да, біз таза баратын уақыт жоқ та. Мына ол бір уақыт болу керек, ана тазарған уақытында барса, сол кезде анадан нұр шығады, соны бейнеленді. Бұның бәрі дәлелденген, оны орыстар дәлелдепті. Ана Алтайда бір қазбаны бір жерде қалдырған, сол ескерткіш, бұрын баяғы енді ол жерде ескі зираттар көп қой. Сонан дейді ана құралды құрылғын қойып қойған. Құрылғын қойып қойып, сол жерде құран оқып ма, әлде өздерінің молитва дейді де, өзі орысша айтқан шығар, сөйтсек дейді, анау көтеріледі дейді, кәдімгі биіктеп өзіне, күші еді дейді өзіне, ана құдайға жалғансаң дейді. Сөйтіп отырған кезде арамызда бір жігіт бар еді дейді, бір сол келсе дейді, ана өзіне төмен түсіп кетеді дейді, нөл дейді, сен анау қайда сен құдайға жалбарына бер дейді, ана шықпайды дейді, көтермейді ешқандай. Сосын дейді, оған дейді, сен анау жаққа барып қашқа барып тұр деп, оны қашқа барып тұрса, анау қайттан пайда болады дейді. Сонда ол адам таңдайды екен дейді. Енді анау қаралықпен әрде қалған ғой ішінде бітеріп қалған. Сол келсе ана жерде жабық болады дейді. Сонда міне қазіргі осы ішінде дүние тазартып, өрісті тазартып, дәретпен барудың мәнісінде біз өзі топпен баратын болсақ, анау нұр көбейеді. Нұр көбейеді де бізге озып бәрін жететіндей шығады. Ал болмаса арамызда сондай дәретсіз бұрын сондай дұрыс біреу болмады, тазарлаған анау дұрыс шықпайды міне. Бұл дәлелденген ғой, бұл түбі дәлелденеді. Енді осындай жағдайда біз Алматының көбінесе шығамыз 13-14-15 адамдар шығып жүрді. Сол бір біздің сол бір қызылордаға оратын зиратымызға осы астанадан мына кімдер айнұр орап қойды, айнұр өзі барып тұр деймін, қосылды. Қосылды, енді бұлар қамшылап жүрген. Сөйтіп жүріп біз қызылордамен айналып келіп қара бураның атаның басына келген кезде мен ар жағынан өтіп кеттім, ол кезде тар бір солай етті, былай айналып өтесің, ар жағынан өттім де мен зікір салып оқыдым. Оқып отырған бір кезде жарқ ете қалды да, бір кәдімгі бір жарқ түсті, сөйтті жоқ болып кетті. Сосын ойладым, біреулер баяғанда фотоаппаратпен түсіргендер деп болады ғой, сондай жарқыл болды да, біреулер келіп бізді суретке түсіріп жатыр ау дедім да, ойым да сол болды, құран оқып болады. Оқып болғанда соң қайсың жаңағы суретке түсірдің, не қылыңдар десем, жоқ ешкім келген жоқ дейді. Ей жаңағы жарық болды ғой енді десем, иә бәріміз көрдік дейді, не қабырғадан шық дейді, саф сары жарық болып кәдімгі жарқ ете қалды. Ал сендер іздесеңдер алланың нұрына жолығасың деген сол ғой, біз сол кезде нұрға жолыққан. Осындай бізде хикметтер болады, нұрға кіші болғасын, сондай ана таза жүргеннің бір сондай нығметі болады да. Қазір енді осыны сол нұрға жолығуды көрсетсе, сонда ғана халық бір неге келеді ғой, барған кезде міндетті түрде сол зираттаған кезде сол өзіне керек нәрсесін алады, нұрға жолыға соны дайындау керек. Осы құнеден де келді, Ақтөбеден келді, сөйтті оларда жаңа сол қарабураға табаратын болды, сондай болды да. Сосын енді мен еріп шықтым, мен жайық жол көрсетейін деп. Сөйтіп келе жатсам, Ақтөбеде орысшаны еңіған, әмде сөздерім бәрі орысша, әдін орыстан кеткен де. Бірақ енді дұрыс ниеттері, дәреті бәрін айтып, соны дайындап алып келген ғой, сол жақта бір әйеліміз. Сонан енді сөйтіп өкеш адам басына келген кезде мен зікір саласың деп. Сөйтіп зікір салайын, қарасам біреу шалбар киіп алған отыр, мен құшық манан. Шық дейін манан, сен болмайтын жерде. Біз қазір соны амал жоқ кетті қасына. Еркегі қалды, әйелін қуып жібердім, сосын алдында мен зікірмен оқыдым. Сол оқып болғаннан кейін әйтеуір бұл ештеңе болмады ау деп шықсам, жаңағы айтады, мен дейді, мен бір қыз көрдім дейді, ана Ақтөбеден өзі, я здесь сижу деп қояды, ал не болды? Еще там, еще я там сижу дейді да, ана өзім көрген ғой, ананың үстінде мен өзім отырмын дейді, бірімізді қарап отырмын дейді да, мен саған таңып ол қалай дейді да, сонда мен мына жерде отырмын дейді, та
тағы дейді, ана жерден тағы мен тұрмын дейді да. Маған қарап тұр дейді. Басын дейсің, оны басын түзейді деп, мен таң қалдым соған дейді да, өзі түсінбейді ғой. Ана хикметін көрсеткен ғой сонда. Өзінен көп несі бар, әркімнің өзінің жолы болады ғой. Ана портал өзі. Сол ашылған көрсеткен порталын. Әр адамның өзі сондай өзінің порталы бар. Кеше оны дайындағанбыз, ана адамның ана қағбада сендей бір Абай атамыздың сендей бір кірпіш дүниеде тетігін таптап бар қалан деген бізден өзіміздің ана серігіміз, иман серігіміз де, ол күзетшіміз болып шар болып тұрады өзімізден. Жолдасың ғой. Иә, жолдасың. Иә, сол шол шар болып тұрады. Шол мысалы шеңбердің ішіне 6 бұрыш қана, мына араның ұясы қой, 6 бұрыш сол ғана шығады. Яғни қағба деген өз шеңбер. Шеңбердің ішіне қағбаны салып қояды. Сол ананың ішінде қағба тұрады. Сол қағбада сенің бүкіл дүниең тұрады. Алла тағала нұрын, міне қағбаға біз қажылыққа бардым, Алла тағала нұрын сол ана біздің өзіміз кішкентай қағбамызға түсіреді. Мына жүрегіміздің бейнесі ана жерде тұрған, жолдасың ғой. Жүрегіңде не тұр ана күні? Алланың нұры соған түседі, сенің ішкі дүниеңде соған түседі неге? Енді ондай жағдайда егер оның күзетшісі болмаса, қазір мынау жалған бата, көріпкелдік осылардың бәрі, сен анау қазір мына недегі экстрасенстер бір жарыс болады орыстарда, қарасаң бар шеттерін тынақ деген сояудар түрлерінің көзі адам қорқады ғой, қазақтың бір несі деп жаның көзіне, осылардың бәрі ана қағбадан алады, көлеңкеден міне сол қағбадан ақпаратты алады. Ал енді сендердің мынандай жағдайда қазір тазарбасыңдар, ол қағбаларыңның күзетшісі бар, сыртында шар бар болды. Анаған ол кіре алмайды, ақпарат ала алмайды. Қазір осы бұл нәрсенің бәрін жеттеуге болады ғой. Бұл тұрған ғылым қазақта тұр сонда. Бүкіл ғылымның барлық тегі қазақта тұрды, бірақ ең ішіндегі азған халық осындай құндылығы бар азған халық біз мінекей. Бұл қандай жағдаймен байланысты? Қиса пайғамбар тауға шығып, өзі Құдаймен жалғануға жалбарын қорда ұстап жатқан ғой. Сол кезде іблис келіпті. Айып сен мынауын таста депті да, мен саған қара деп мына дүниенің бар байлығын беремін депті, көрсетті дүниенің байлығын. Мына сонда ол не, бүкіл дүниенің байлығы іблис басқарады деген сөз ғой. Мына дүниенің бәрін саған беремін дегенде айтты, жоқ депті. Адамзат тек мына нанмен ғана емес, ол Құдайдың сөзімен де қорқып келеді. Мен Құдайдың сөзін күтіп жатырмын деген ғой. Маған рухани аз, сонда мына бата деген Құдайдың сөзі ғой. Құдайдың сөзімен де адам өзі рухы көріктен біздің жанымыз соны қуат алады. Сосын онда депті, енді онда жазған ғой депті, енді іблис деген дәуретті бүгін соны жазған ғой мына кейлі кітаптарда. Құдай өзінің періштесін бұндай құлын өзі құтқарады деген да. Сені мені анадай апарып та шіркеудің ішіне шығарып та айтты, сен осыдан секір депті, көрейік сен Құдай құтқарам екен деп. Сонда айтты Исабан, жоқ депті, Құдайды сынауға болмайды депті. Біз Құдайды біз сынау үшін жаратылмағанбыз деп. Міне осының бәрі тәлім ғой қарап отырсаң. Яғни бізге осындай мына қазақтан егемендік алып шыққаннан кейін біздің енді рухымыз, біздің ғисамыз қазақтың елбасымыз ғой. Қазақтың егер де рухани елбасын көрсетсе, біздің рухымыздың дәрежесі. Біз керемет бола берейік, міне қандай бір әулие бола берейік, бірақ біз оны осы ұлттық тұрғыда өлшенеміз да. Мейлі мен қазір қандай бір дәрежем, бірақ мен айналып келгенде менің дәрежем де менің еңбегім де бүкіл бәрінен де Назарбаевтың рухына аса алмайды да. Өйткені ұлтымыздың рухани белгісі дәрежесі осы. Енді сол Назарбаевпен кіммен Нұрсұлтанмен іблис келісті, мына дүниенің бәрін байлығын саған берейін, сен мына ата жол дегенді ата дәстүрін таста деп. Ол енді ол өзімен ол тылсымда жаным солай екен, соған келісім шартқа отырды. Келісім шартқа өткеннен кейін қазір біздің елімізде болып жатқан нәрсенің бәрі қарама қарсы біздің рухани азғындыққа түсіріп жатқанын сонан. Есесіне бізде қазір халық білмейді, ана Назарбаев кетсе болды біз керемет бай болып кетеміз дейді. Бай бола алмаймыз, қайтып төмен түсіп кетеміз. Өйткені неге? Құдай ол бәрі оны беріп жатқан Құдай ғой. Қазіргі біздің сынақ та бәріміз осы елбасымен байланысы болып тұр да. Кәсім екі әлде асып берсін, мен басқа берсін, бәрі аспаннан ешкім түсіріп жерден өндіріп бере алмайды да. Бір жыл су болмайтын болса сен мені қандай бере алмаймын да, алақаным жайып кетесің. Егер де бір неше түрлі апат болатын болса сенің дүниең бір ақ күнде жоқ болып кетеді, жердің астынан. Астананың деген түкке де тұрмайды, бүгін бар ертең жоқ.
И жер жұтқыза самауылады да, осындай жұт осындай келді, қазір жағдайды бірақ нәрсе бар бізде. Халық қазір көтерілмей тұрған осындай жағдайға түсіп жатқанымыздың мәнісі бірақ нәрсе тұр да. Ол біз өзімізді өзіміз, мына қазақты деді, мына қазанға салсаң қақпақ керек жоқ, бірін-бірін тартып жаңа соны шыға алмайды деген. Дәл осындай біз өзімізді өзіміз тартып, біз қазір осындай жағдайды өзіміз түсіріп отырмыз мінекей. Бізде бәрі бар мінекей. Жаңа бізде қазір байлық та бар, нан да бар, бәрі де бар. Осылардың бәрін тек ана тасып жатырмыз, бір-бірімізден тығып жатырмыз. Біз көршіден айналып кеткенбіз де. Інге айналып тығып жатырмыз. Керек емес мына. Ана қарап отырсаң, ана байларға 5-6 машина не керегі бар да? Бірақ ол неге жинап отыр? Мен бай деп айтсын деп жинап отыр да ана. Оған мысалы әйелмен екеуі тұрады. Оған көп болса балдарын бәрі жан жақ тұр, соған бір жаңағы 10 шақты, 20 шақты бөлмесі бар, коттеждің не керегі бар? Ол ана байлығын бай деп айтсын деп сондай жасап жатыр. Біз кезінде кешеге дейін барса, ана көбісі айтып теле қарайын тұрамыз деп күзет шығарамыз дейді да. Неге десем, ана дәу болу керек, ысылдап қасыңда жүру керек деп пыс пыс етіп дейді да. Қорқыныш салу үшін да. Ол құдайға да керек жоқ тіптен қарап отырсаң соның бәрі ол. Ешкім оны кәйтті оның байлығын. Бірақ ана күзетші қою керек деп не. Міне біздің ол бұл қазақтың мінезі ғой енді ол абай атамыз айтқан. Қазіргі мінез осын деген. Соны айтады анау сен банкерлермен көп жүрдің ғой. Оны не білсін анау сесшін керек дейді да анау денесі дәу болу керек таныш қой. Оны мына кофе сияқты кішкентай жасты төк төк кетеді анау күзетшісін. Бірақ оны дәу болу керек сес болып пысылдап отыру керек дейді қасын. Міне. Оның бәрі не сол мақтанышы ғой соның бәрін құдай көріп тұр ғой. Қазіргі барлық жасап жатқан нәрсенің бәрін біз мақтанышын алып енді ата жолындағы қазіргі осы ана аққу бата беріп жүрген солардың бәрі қалық даяп жүр дейсің ба олар неге ана шамалдап жатсаң садақа мен ақшалар мені айтсын деп жүр да дейсің мына бата берсін деп бұны осы еркектерден үстем болу қатындардың барлық ойы еркектен үстем болу да еркекті басқарса болды жаңағы мені атам елді басқарады әжем атамды басқарады деген жағдай осындай да қазір қалай да осы жағдайда біз әйелдер бізді басқару керек міндетті түрде шынында енді қарап отырсаң көп жаңа сондай қазір ата жолында көп перденіп кеткен әйелдер да мен әдейі солардан жолықтырамын ана бір еркектер бар ғой бір қиын ана тарихат соларға ақыл айтып соны жеңсе анау деген рахаттанып қалады сосын сұраймын ғой қандай не болды рахмет дейді да ана мәз болып қалады шын ғой ана босайды мынаны бүйтіп көрші ұрысқан әйел болды соны бір жағынан жек көресің бір жағынан аяйсың да ұрыспаса тұра алмайды имамды осынан дана хан шәкірдім болып соған айтатын сен енді әйелдердің тілін тапсайшы деп бір күні егер дүкенге барып тұрсаң айтып тұр енді есіктің енді қыстай жатады есіктің алдын қарын шығаратын сөйтіп ар жағында үйін қорасын үйген ғой қорасын былай жолға сөйтсе сен менің ана қарымен сен әжетхананы суға алдың сенің әжетханаң ар жағында бүйікте тұр ғой дедім ғой жоқ сонда да суарып жатыр мен тиісу керек қой сосын айтып сен көп болдың ұрыспағаныңа деп ана бетіне бір қарап та ана қалған қалдығын да алған жоқ ала салып та тұра қашты неге екенін өзі түсінбей қалдым дейді мен айттым міне сөз тапқан деген сол ана дәл таптың ғой мінезін көп болдың ба ұқпағаным ба деп оны түсте қойып бірден сосын қашты бірден сондай ғой мысалы ол енді шынында әйелдерін анда санда ұрыстырып тұру керек ана баласыз әйел бәрі ол бәрі ұрысқақ болады онда көптік көп болады не болады баласы бар әйелдер онда рахат ана күйеуі жоқ кезде балдардың ақысына болады ғой күйеуінің де ақысына болады өзін де былай бір шабыттанып алады әбден онда мен рас ол ана кезінде монғолияда иә союз кезінде орыс қыздарын берді ғой министрлерге бәріне сонда айтқан ғой бұл неге бұлай деген айтқан екен ғой еліңді құтын басқар құтыңды бұтын басқарады деп енді мен енді өз ауыл үстімді қарап отырсам ауылдағы мына ауылдағы ең көп бала туған әйелдердің бәрі ұрысқа келген да сосын өзімді сол бала кезден бір әлетім бар білмеймін жұртты қарап осы ұрысқа келдім неге бала туғызшы деген сөйтсем ол ана көк қуат деген ғой ана көк қуаты бастан бар ана көк қуат болғанда ана қуат қой сосын ол бала туа береді ал енді мына момын ұрыспайтын қарасаң мына төже қожайларын олар бір ақ бала туады да бүгін беріп қалады осының бәрі не ол бұның бәрін де бір құдайдың сондай сынақ қой беріп қойған ана қуатты беріп отыру керек бірін бірімен теңеп отыру керек жақсы мен жаманды осындай бұның бәрі сондықтан не болып мына қандай болсын ана еркектерге әйелдер жақсы көре білу керек та міне мейлі кеше күнге халқың келе түсіндірдім сен қан ұстайсың ба ашу деген болмау керек ашу егерде ашуланып дедің ба иманды болсаң дана хан бір аққулар бір дүниесі патырлап салып тастайтын мен ұрысатын неге ол деп қайтып келмей қояды да ана ойыңдағы ана бүкіл ненің бәрін анаған салып жібересің да қарауылмен қосып сондықтан қанша сосын не істейді қазір көбісі қарасаң менің ашуыма тиісіп отыр тықсады да ана қамшыға келетіндер
алдын ала кәрін неше түрлі сөз айтып тиісіп оның бәріне сол перден ғой. Ал бұл маған да сынақ. Ол келген адамға ұмытып қалу керек. Сосын деп кімге де ескертіп отырамын, орда келді ма, оның жаманын бәрін ұмытып қал. Орда келді, оның артында әр уақытта мен. Осындай бір жауапкершілік болды. Қандай адам болсын мінекей, оған сен жаңа ақшалады екен, байып кетеді екен дегенде дәме болмау керек. Онда бір ақ нәрсе бар, ана Алланың ризалығы, Құдайдың ризалығы, ана аруақ келіп тұр бірге, соған қалай да, соны мен аруағының ризалығын аламын. Міне, қазақта қазір мына өзінің ризалығы деген сол ғой аруақтың. Біз осында ұмытпаса Құдайдың ризалығы үшін деп, не істесең де Құдайдан қайтар деп істеу керек та. Біз осы мінезді тапсақ қана, болмаса біз қазір Құдайдан қайтар деп істемейміз бұны. Бәрін соны есептеп қоямыз, неге бермедім, ай болатқанын өйтіп едім, ол неге мен ұмытып кетті деген сен ойлан, Құдай ұмытпайды ғой сені, жазып қояды бәрін.